Адам баласы белгілі бір бағытта қозғалып бара жатқан дененің әрқашанда өздігінен тоқтай алатындығын білген. Бақылаушы тарапынан ешқандай әрекет болмаса да, қозғалған дене соңында тоқтайды. Тыныштық күйіне келеді. Ал керісінше, дене тұрақты жылдамдықпен қозғалу үшін оған үнемі басқа дене әрекет етуі шарт болды. Шынымен де, күнделікті өмірде сыртқы күш әсерсіз шексіз қозғалыста болатын денені кездестіру мүмкін емес. Осыған байланысты біздің дәуірімізге дейінгі 4-ші ғасырдан бастап 20 ғасырға созылған уақыт бойы әр қозғалыстағы дененің өздігінен тоқтау қабілеті бар идеясы үстемдік етті. Және дененің әрі қарай қозғалуын қамтамасыз ету үшін оған әрдайым басқа дене әрекет етуі қажет. Бұл қағидалар әрине де күнделікті өмірде орын алатын құбылыстардың заңдылығымен толықтай ұштасады. Алайда 1600 жылы алдарыңыздағы бейнеленген үш кісі оқиғалар ағымын өзгертеді. Ньютонның бірінші заңын құруда бұл үш кісінің қандай қатысы болуы мүмкін деген ойда шығарсыздар. Әрине де, бұл қатарда Исаак Ньютонның өзі де суреттеліп тұр. Алайда оның қасында бейнеленген екі ғалым бұл заңның негізгі ойын Ньютоннан бұрын сипаттап, бағалы үлес қосқан ғалымдар болып табылады. Бұл Галилео, ал әр жағындағы ғалымның аты Рене Декарт. Олар заңды әртүрлі жолдармен сипаттады. Дегенмен, Ньютон бұл идеяны механиканың негізін қалайтын заңдармен қатар кең шеңберде қарастырғаны үшін шын мәнінде елеулі еңбек сіңірді. Енді 17-ші ғасырдың басындағы оқиғаларына тоқталар болсақ, үш ғалымда орнаған тұжырымға байланысты күмәндар туындай бастады. Мүмкін денелердің өз жылдамдығы мен бағытын реттеуге өзіндік қабілеті бар шығар. Және олардың жылдамдығы нөлге тең болса, дене тыныштық күйді теңгерімсіз күш әсер еткенше сақтап тұрады. 2000 жылдан астам уақыт бойы дене өздігінен тоқтап, сыртқы күш әсерімен ғана қозғалысты жалғастыра алатын. Алайда жағдай үш ғалымның болжамдарымен күрт өзгерді. Олардың айтуы бойынша, денелер өздерінің қозғалысын мәңгі сақтауға бейім және оларды тоқтататын жалғыз әдіс басқа денемен әрекеттесіп жылдамдығын өзгерту, немесе үдету. Осыған дейінгі айтылған барлық нәрсенің жоққа шыққандығы ма? Дененің мәңгі қозғалуға бейім болуы қалай? Бұл ойға сыйымсыз тұжырым. Негізінен олардың түсінігі бойынша дененің өздігінен тоқтауға қабілеті жоқ болса да, олардың қоршаған ортамен өзара әрекеттесуі барысында дененің қозғалысына қарсы әрекет ететін күштер пайда болады. Сондықтан белгілі бір денені әрекетсіз қалдыру туралы ойласаңыз, іс жүзінде оны тоқтатып тұрған тең әсерлі күш бар. Осы нақты мысалда тең әсерлі күш үйкеліс күші болып табылады. Бұл блок пен жердің өзара әрекеттесуі. Сіз бұл денені тыныштық күйінде қалдыру туралы ойласаңыз, шын мәнінде сізде оның қозғалысына қарсы тең әсерлі күш бар. Ол үйкеліс күші. Көп уақыт ұзамай, үш ғалым бұл дененің өзіндік табиғи қасиеті болса, ол қоршаған ортаның шарттарынан тәуелсіз, әрқашанда бірдей тоқтап қалуы керектігін аңғарды. Бірақ, тәжірибе барысында жанасатын бетті сәл тегістеткен кезде, дененің одан әрі жүретіндігі анықталды. Мүмкін, егер үйкеліс күшін мүлде жойсақ, онда бұл дене мәңгі қозғалыста болар еді деген болжамдар жарық көре бастады. Болжамдардың шынайылығын дәлелдеу үшін спутниктерді ұшыру және ғарыш кеңістігінде зерттеу шараларын жүргізу мүмкіндігі болмағандықтан, бұл ғылыми тұрғыда ойластырылмаған тәжірибе болды. Ал мен денеге белгілі бір күш түсіріп, әрекеттескен кезінде не болады? Күнделікті өмірде теледидарды бөлмеге сүйреп апарғым келсе, мен оған әрине де күш қолданамын. Ғалымдардың жауабы осындай болар еді. Егер сіз осы теледидарды тұрақты жылдамдықпен қозғалтсаңыз, онда сіздің күшіңіз тең әсерлі күшке қарсы әрекет етіп жатыр. Егер теледидарды кілемнің үстімен сүйретсеңіз, онда үйкеліс күші дененің қозғалысына қарсы әрекет етіп жатқанын білдіреді. Сондықтан сіз оны итерген кезде сол күштерді теңестіресіз. Егер сіз оны теңестірсеңіз, оның жылдамдығын әрі қарай сақтай аласыз. Егер күштер теңеспесе, итеріп жатқан бағытта одан әрі көп күш жұмсау қажет.